İspanya'da жалпы жаңбыр жауған біз жоғарыда айтып өттік, дегенмен жақын ақпаратын әрмен қарай жалғастыруды құп көріп отырмыз. Сиднейде Уилклес негізін қалаушысы Джулиан Ассанжды босатуды талап етіп жүздеген адам бейбіт митингке шықты. Сиднейдегі жиында әуелде оның отбасы ұйымдастырған еді, енді оларға жергілікті тұрғындар да қосылып отыр. Шеруге қатысушылар Ассанжды Ұлыбританиядағы түрмеден босатып, ақшқа көшіруді талап еткен. Митинг ақш президенті Джо Байденнің Сиднейге жасамақ болған сапары қарсаңында ұйымдастырылған. Алайда ақ үй басшысы мемлекеттік қарыз мәселесіне байланысты Австралияға келе алмады. Еске сала кетейік, 51 жастағы австралиялық журналист 2012 жылдан бері Лондон түрмесінде отыр. Қазіргі уақытта Уилклекс негізін қалаушысы Белмарштың қатаң режимдегі абақтысында. Бұл түрмеде террористер отырады. Оған тағылған айыптардың ең негізгісі 2010 жылы ақш қорғаныс күштеріне қатысты құпия деректерді заңсыз алып жариялауы. Оған 17 тармақ бойынша айып тағылған.